Bu 1748 жылы
Yoki ham uzoq uzoq yillar bo'yi o'tkazish kishiga qanday degan ilk ko'rsa. Оның тарихи негізі әлеуметтік саяси сипаты мен тарихта алатын орны. Алаш идеясы, алаш атауы алғаш рет 1917 жылы Торғай облыстық жалпы қазақ съезінде жария етіліп, алаш партиясы өзінің идеологиясын ұсынды. Алаш партиясы сол жалпы қазақ съезінде негізгі 14 мәселені қарастырды. Негізгілерін атап айтып кетсек, жер оқу мәселесі, мемлекет билік түрі, қазақ облыстарындағы автономия. 20-ші ғасырдың басындағы алаштың қиын кезеңде қазақ халқына көмекші күш болған алаш қозғалысы болатын. Ал алаш осы қозғалыстың басында мәдениетті әлемдік деңгейге жеткен, оқыған, тоқыған, сауатты, адамгершілігі мол, сан ғасырдағы ата-бабаларымыздың құндылықтарына ұсынған тұлғаларымыз Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатов, Мұхамеджан Тынышбаев, Жақан Ақбаев сынды тұлғаларымыз тұрса, осы идеологияны жалғастырушы болып Мұхтар Әуезов, Сәкен Сейфуллин, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов осы жолды жалғастырды. Ол қияларымыздың қажырлығы еңбегінің негізінде мемлекеттік мекемесінің негізін қалады. Сол кездегі алаш идеясы кәдімгі тәуелсіз Қазақстан. Сәлеметсіз бе? Мен Жасмейдер клубының тілшісі Жолдасова Кенжегүл. Жылдар бойы есімдері жүректен өшпейтін ақын тұлғаларымыз бар. Олардың бірі алаш көсемі Әлихан Бөкейхан атамыз. Жас ғалым өмірдің соңына дейін келер жас ұрпақ үшін өзінің тағылымы мол мұрасын қалдырды. Қырағы қия жазбасын қарымай, қажымас, қасын қолға тұлпармай, иілген өлегдері өргенсінде шығармашылық басына іңкәрмай деп, алаш қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы Әлихан Бөкейханды жазған. Заманымызға қазақ үшін өмірін, білімін жұмсап, ауыр тұлғаларға кіштар болып, жанын қиып жүрген күллі қазақ халқынан бірінші дедік жан басшымыз Әлихан Бөкейхан. Түймеге жарқылдаған алданбаған басқадай бір бас үшін жалданбаған. Қайткенде алаш өте ел деген ойда басқа ойды өмірінде малданбаған. Сұлтан Ахмадбаев және Міржақып Дулатов. Сондықтан Әлихан қазақ зиялыларының кемел бейнесі. Әлихан Бөкейхановтың мұраларын зерделеу ол болашақ ұрпақтың және қазіргі ұрпақтың назарында әрдайым болу керек. Біз алаш арыстандарының ұрпағымыз және жалғасымыз. Тарихтан ұлттық білемін, Әлихандай адамды азаттық еді тілегі, есіл азаттық еді тілегі. Ол кезде заман қаталды, қазақ деп соққан жүрегі, қазақ деп соққан жүрегі, едеген жаны сіреді, елінің қамын ойлаған, есіл елер бір еді. Сонда ертең үш мектепте орыс мектебі оқыған, биыл ғана келіп тұр мына, содан әдейі шығарып тұр, қазақ емес. Мен Жасмейдер клубының мүшесі Сәлетбаева Рухан. Алаштың ардақтысы Әлихан Бөкейханұлы айтқандай, ұлтына, рухына қызмет ету білімнен емес, мінезден. Өте жақсы. Рахмет. Тағы бір қолдағы естелікпен балалармен сұрасаңызға, балалар деп сұрағанымызды Нәжібе, айдан өлтір. Тигізді тигізді тұрағын.
20-ші ғасыр басында Алаш ордасына негізделген бірнеше ескерткішке көшелер және мектептер бар. Жақсы сұрақ. Сәлем. Мына жерге Қарағанды өзіміздің қаламызға арнап. Дұрыс қой. Бір бұрышты. Дұрыс. Жанна сөйле ғой. Арсыздар құрметті қонақтар. Қайнаған қалың байлық Қарағанды. Маңына жайып отыр миллион жанды. Байқасаң қара алтынды кенін көріп, маңызы табысынан өте мәнді. Мұражайдың бұл бөлмесі Қарағанды қаласы, яғни өлкетану бағытына арналады. Қойылған әр заты мен дүниесі қаламыздың бейнесін сипаттайды. Кеншілердің мекеніне айналған қасиетті Қарағандының туралы мәліметтерді осы жерден көре аласыздар. Келесі ұлт үшін туған ұлы тұлға. Алдарыңызда Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейханның ата тегі берілген. Алтау ардақты ардақтысы өз заманында қазақ елінің дамуына арналған бесік танымын қалдырған. Сонымен қатар Әлихан бабамыздың сөздері. Соның бірі, біз бай, білімді, әрі күшті болуымыз керек. Бай болу үшін кәсіп, білімді болу үшін оқуымыз керек. Әлихан Бөкейхан тар жол тайғақ кешуде, қуғын сүргінде өмірі өксімен өркен есілер. Мына сөйлерде Әлихан Бөкейхан туралы мәліметтер берілген. Және Алаш партиясының 10 бөлімнен тұратын бағдарламалары және еліміздегі қоғамдық жағдайларға мәселе, қоғамдық мәселеге байланысты ақпараттар. Әжеке, құжаттар да мен. Мұзаққа. Тез қаруымыз біздің. Тез қаруымыз көп қарайды. Сіз Әлекпенмен жұмыс кабинет тұрып жасап қойған ба? Алло. Есім салам қойған ба? Аха, көше кесін көгіттен деп халықтың көптің қамын ойлаймын деп халықтың алаш-алаш шақыратын бірлікке бабалардан жеткен асыл алтыным. Бұл бөлмені Әлихан бабамыздың жұмыс бөлмесі ретінде жасады. Яғни мына жерде берілген заттардың барлығы сол заманның мән-мағынасын ашып тұрғандай.
Мынаны тоқтатып байтан, тоқтатсаң, э? Сон қайтадан тап болды. Тоқтатсаң. Әй, жаңа тамыз. Мәжит Ерқару Бесқарын. Оқушылар жасаған дүниелер ғой. Құрыққа шақырасың деп сол. Әзірге Қазақстанның ұлттық аспаптарын білеміз деп. Жоспарланған. Мында 4 бөлмесі бар, залы бар, мұражай осы мектепте ғана. Бір бөлме, екі бөлме, үш бөлме, төрт бөлме. Қазақтың көшпелі мәдениетінде сақтап қалды бұл жерде. Бұрында бар ғой сіздің. Құрметті қонақтар, бүгін мен осы жерде сақтап. Сама кеңес. Құрметті қонақтар, бүгін мен киіз үйді таныстырғым келіп отыр. Киіз үй ежелден келе жатқан көшпелі халықтың баспанасы. Киіз үй қыста жылы, жазда салқын. Яғни бір сөзбен айтқан кезде өте ыңғайлы және қолайлы. Киіз үй бұл жылжымалы және жиналмалы сәулет өнерінің басымды үлгісі. Яғни бұнда киіз үйдің ішінде көріп отырған зәрдіңдай шал жабдықтармен жабдықталған. Ата-аналар көмектесіп отыр. Демеуші. Өз зерттерімен балалар үшін. Балалар үшін. Осының бәрі ата-аналардың көмегімен. Қазір енді жоспар бойынша екі жерде кездесу өтіміз бе? Толған ай мұғалім айтты. Мәжит қалып қойды, келіңіздер. Мына кітаптарды бір сақана бізге сыйып тартқан 15 кітап. Одан кейін шәке қарағанды облысының әкімді кітапханаға тағы бер осы кітаптарды бастаймыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай мына сөреде Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ұстазы Бейсенбекова Нұрсахан Ахметқызының мектебімізге сыйлаған Әлиханның 15 томдық шығармалар жинағы. Қазір екі жерде кездесуде мына тоғыз сыныптың балалары осы жерде қазір сіздермен. Толғанай мұғалім, сіз мына екі атамен алып кетесіз, астына екінші жерде сіздерді жеке кездесесіз. Екі жерде біздің санитарлық нормаларды сақтауымыз керек, 15-20 адамнан артық болады. Қайрат аға, сіз осы жерде боласыз. Жақсы. Қайырлы күн, құрметті қонақтар. Биылғы жылы біздер білесіз Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығы. Ұлт көшбасшысы Әлихан Бөкетовты міне бүгін 155 жыл толып отыр. Әлиханның рухтас серіктері Жақып Ақбаевтың 145 жылдығы, Әлімхан Ермековтің 130 жылдығы, қазақ поэзиясының жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы, Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығы, Қасым ағамыздың 110 жылдық тойы бүгін биыл тойланғалы отыр. Биылғы жыл ерекше жаңалықтарға толы. Мынау жаңа балалар өзі таныстырып өтті ғой Әлиханның жан жақты қырларын. Енді осы Әлиханның бабамыз туралы бүгін рухани әңгіме өткіземіз. Тақырыбы жас ұрпақ жүрегіндегі Әлихан бейнесі деген тақырыпта. Балалар өздерінің дайындаған сұрақтарын кезекпен кезек қойылды. Жандос ағай, құрметті қонақтар кезектесіп жауап беріп отырсаңыздар. Жақсы, балалар сұрақ қойды бастайық. Кім сұрақ қояды? Дауыстарын шығарып, жақсы, қысылмаңыздар. Емін еркін. Емін еркін. Рухан еркін. Жақында отырмыз. Жақында отырмыз. Рухан еркін. Рухан еркін. Білгілерің келетін нәрсе дәрсе. Сұраға білдім. Ер азамат. Еркін. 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 Тоғыз оқитын балалар мен үйге жазып жатыр. Сұрақ қоямын дедім. Жақсы, сұрақ қоямын. Дауыс шығарып жатыр. Армысыздар, қайырлы қонақтар. Әлихан бабамыздың туған күні құтты болсын. Әлихан бабамыз негізінде сан ғырлы білімді адам болған. Ал менің сұрағым мынандай. Жалпы ұлттық идея дегеніміз не? Және жастар рухты болу үшін не істеу керек? Білімді ұрпақ дегеніміз жақсы, мынау отыра ғой, отыра ғой. Ұлттық идея деген. Иә. Мынау Сарбона, Франциядағы Сарбона университетінің маңдайына былай деп жазылып қойған. Саған Құдай бермеген қабілетті университет бере алмайды. Бұл не сөз? Біз неше түрлі мектептің маңдайшасына, университеттің маңдайшасына неше түрлі мынау біреулердің айтқанын жазып қойып жатырмыз ғой. Жоқ, олар олай жазбайды.
Құдай бермеген қабілетті сағат университетке келді. Ол деген не деген сөз? Бала шаршысы түспек айтып айтады. Адам әуелі өзінің бойындағы қандай іске, қандай жұмысқа, қандай мамандыққа бейімділігін тауып алу керек. Неге бейімдім? Біреу кітап оқиды, біреу марка жинайды, біреу қалам сап жинайды, біреу зажигалка жинайды. Ал сол хобби деп жүреді ғой, сол хоббидің сізге тигізетін пайдасы бар ма? Ұлтыңызға тигізетін пайдасы бар ма? Міне, біз соны ойламаймыз. Әр нәрсеге еліктеушілік мәселе. Ұлттық идея деп жатсың жаңа. Ұлттық идея. Халқыңның тағдыры, тарихы, болашағы сізді толғандырмайтын болатын болса, онда болмайды. Мәселе сонда. Әлемдану идеясы, әрекетінің идеясы, сонда идеялар болса алыстарын ойында болды. Ана әрі дамынды, әрине өкірішке барай оны мұна патшалық Россия, Совет одағы одан кейін кеңес үкімет әрі дамытты болды. Әйтпесе ол идеялар сол кезде соны жұмыс жасаса біздің мемлекетіміз ерекшелік мемлекет болған болды. Енді қазір тәуелсіздік алдық, міне тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын тойлап жатырмыз. Әрі қарай біздің өздеріміз сияқты ұрпақтарымыз, жастарымыз сол идеяны әрі қарай дамытады деп ойлаймын мен. Әлихан атамыздың туған күні құтты болсын. Әлихан бабамыз сан түрлі ғалым адам. Ең бірінші абайтанушы ол Әлихан атамыз деген. Естеліктерден айтуы бойынша Әлихан бабамыз Мұхтар Әуезовке Мұхтаржан Абайды жазшы деп өтінген екен. Ұлы Абайды қазақ елінің ұлттық идеясын көтеру үшін танығысы келді ме? Жалпы ұлттық рухани идея дегеніміз не? Жастардың мықты болуы үшін не істеу керек? Жалпы ұлттық идея дегеніміз не? Жастардың рухты болуы үшін істеу керек? Рухани идея жастардың. Қадірлі шәкірттер, балалар, Әлекеңнің 155 жылдығы тойланып жатыр. Осыдан 29 жыл бұрын 1992 жылы Әлекеңнің 125 жылдығы өзінің туған жерінде Ақтоғайда тойланып еді. Осы өткен 29 жыл Әлекеңнің әлемі, Әлекеңнің дәуірі, Әлекеңді ел жұрттың біліп танысуы, Әлекеңді насихаттауы, Әлекеңді биікке көтеру мерзімі болып өтті. Ақтоғайлықтар осыдан 29 жыл бұрын Әлихан Бөкейханұлының рухын, азаттық рухын биікке көтерді. Ақсораң деген тау бар, сол таудың шыңына шығады. Ақтоғайлықтар алаштың қайраткері Әлекеңнің ұлы рухының азаттығын, азаттық алғандығын тоқырауының бойында алауын жақты. Одан бері қарай тойланып келе жатыр. Сендердің мектептерің әлі 97 жылдан бастап, сол Ақтоғайда бастап жағылған алау жалғасып, үлкен жалынға айналып, Қарағандының ортасындағы осы 76 мектепті Әлекеңнің есімін атауға қол жеткізді. Әлекеңнің идеясы азаттық идеясы, тәуелсіздік идеясы. Әлекеңе дейін қазақ мемлекеті құрылғанда, қазақ хандығы құрылғаннан бастап, қазақ даласында 30-дан астам Әлекеңнің бабалары хандық құрып би билеген. Әлекеңнің идеясы өзінен бұрынғы сол 30-дан астам бабаларының билеген дәстүрін, билеген тәртібін, тәсілін өзгертіп, басқаша мемлекет құруды ойлаған. Бабаларының жолын таңдамаған. Одан кейін құрылған кеңес мемлекеттің де идеологиясын таңдамаған. Ол кісі ата заңы әдет салтыменен салтанат құратын, ұлттық тілі дербес өмір сүретін, үстемдік құратын, мынау меншіктің барлық түріне еркіндік берілетін, шекарасы айқындалған, әлемнің дамыған өркениетті елдерінің жетістіктерін пайдаланатын мемлекет құруды аңсаған. Сөйтіп өзінің жобасын жасаған. Осы жоба бойынша қазақ елін ғасырлар бойы келе жатқан Әлекең автономия әкелген. Ол 1917 жылғы декабрьдің айының 90 айының тура 12 күні болған. Ол автономия 2,5 жыл жүрді, өмір сүрді. Әлекеңнің бұл бірінші идеясы. Әлекеңнің екінші идеясы, өздерің тарихтан оқытыңдар білесіңдер, біздің қазақ халқы 1731 жылы кіші жүздің ханы Жәңгір ханынан бастап, қалмақ, жоңғар шапқыншылығынан әбден
zəbi görgündən keyin yerksizdən yerksiz Ресей патшалығына боданып қалды. 200 жыл бойына Ресейдің боданы болып келді. Революция орнады, қазан төңкерісі жеңіске жетті, әрбір мемлекет өзінің тәуелсіздігін іздеді. Сол кезде Әлекеңнің идеясы, Әлекең өзінің үзеңгілестерімен, серіктестерімен, ниеттестерімен алашорда қозғалысының негізгі бағытын ертең кеңестер одағы өзінің үкіметін жариялаған кезде қазақ елі, қазақ даласы соның құрамына бодандығы ретінде еніп кетпеу керек деді. Бодан бойынша енсе, олар мына Ресейдің құрамындағы якут, татар, башқұрт, ноғай сияқты, қалмақ сияқты қалмақастар асырылып Ресейдің құрамында қалып қойды. Сондықтан да ал енді бізден басқа қырғыз, өзбек, тәжік, түркмендердің бірде біреуі Ресейдің бодандығында болған жоқ. Оларға кеңестер одағы сендер мына Ресейдің құрамына кіріңдер деп айта алмайды. Ал енді біздің қазақ мемлекетінің басына ауыр күн туып тұрды. Ресейдің құрамына еніп кетеді. Осыдан сақтау үшін жан таласып ең бірінші шекараны бекітіп алу керек болды. Сол үшін шекараны бекітіру үшін сол кезде 29 жасар өзінің жерлесі, өзінің үзеңгілесі, өзінің шәкірті Әлімхан Ермековті 1926 жылдың 17 тамызында Лениннің алдында халық комиссарлар кеңесінде баяндама жасады. Әлімхан Ермеков сол баяндамада Ресейдің қазіргі Каспийдің жоғары жағы мен Астрахан облысына қараған жерлерін, Ертістің өн бойындағы құнарлы жерлерді, ол жерлер 1904 жылы берілді. Сол жерлерді қайтарттырып алды. Сөйтіп шекараны бекітті. Мен Әлекеңнің екінші идеясы қазақтың шекарасын бекітіп алу болды. Одан кейін Әлекеңнің үлкен идеясы Мұстафа Шоқай Түркістан мемлекетін құрамыз деді. Өзбектерді, қырғыздарды, тәжіктерді, түркмендерді біріктірейік деді. Әлекең оған қарсы болды. Егер олай жасау деген сөз арбаға жегілген есекті арбаға жегілген түйенің жанына есекті сақтаумен бірдей. Яғни ол мемлекет онда сақталмайды. Әр мемлекет өз жайы еді. Біз қалайда дейміз қазақтың автономиясын құруымыз керек деген. Сөйтіп 1926 жылы өздеріне мәлім 26 тамызда Лениннің қол қоюымен халық комиссарлар кеңесінде қазақ советтік социалистік автономиясы құрылды. Бұл АССР деп аталды. АССР 1935 жылға дейін өмір сүрді да 1935 жылы АССР дегенде алып тастады автономияны қазақ советтік социалистік республикасы деп. Мен Әлекеңнің идеясы, керемет идеясы қазақты дербес республиканы сақтап қалды. Бүгін ұлы күн, себебі Әлихан атамыздың туған күні. Менің қояр сұрағым мынандай. Бабамыздың жер, тіл, білім туралы айтқан ойларыңызбен бөлісеңіз. Бабамыздың жер, білім, тіл туралы айтқан ойларыңыз. Жаңалықтықтың идеясы Әлекеңнің негізгі идеясы осы газет 90-да мына орталық Қазақстанда газет осы кейінгі ақпан айынан бастап басынан бастап Әлекең туралы көп мақалалар жазылып жатыр. Сонда айтады оның бас редакторы Есім Мұсабаев деген Әлихан әлемі деген үлкен мақала жазды. Осы әр нөмірді беріп отыр. Мынау Қымышбай Тұрман мына оғыдың мақаласы жарияланды. Әлихан жағы айтқандардың көбісі жазылды. Оның кейін менің мақалам жарияланды. Сонда енді жаңағы Есім бас редактордың жазғаны бойынша енді ол бұрында белгілі ғой, негізгі идеясының ең бастысы азаттық деді. Азаттық. Одан кейінгі жер идеясы. Міне жер қазірде үлкен мына мемлекетіміздің көз бағы болып тұр ғой. Жер болмаса ел болмайды деген Әлекеңнің сөзі бар. Жер болмаса ел болмайды. Міне ол енді үлкен ақталардың бәрі қатысы сөзі жерсіз ол мемлекет болуға тиіс емес. Сондықтан жерді сақтау керек. Жердің байлығын өзімізге міне сол пайдалану керек. Әлекеңнің айтқаны жердің мына астындағы байлықты, үстіндегі байлықты, тіпті аспандағы байлықтың бәрінде біз өз мемлекетті өзіміз пайдамызға асырауымыз керек. Сонда ғана біз мемлекет боламыз дедім. Сондықтан енді жаңағы жер туралы айтып дедім ғой, содан кейін білім. Енді білім жаңағы айттық қой, сауаттылық идеясы, білім беру идеясы Әлекең енді мына өзінің қаласында жаңағы айтып жатыр ғой, мынау Ахмет Байтұрсын Міржақып міне соның бәрі негізгі тілекшілері қызметтестері әріптестері болды ғой, солардың бәрі бірігі отыр. Бірінші солармен біріксе ғана бірігіп қана біз мына халыққа өзіміздің беделімізді арттырамыз, айтқанды түсіндіреміз деп солармен бірге жұмыс жасадық.
Сондағы ең басылғаны мәдениетінде Ахмет Байтұрсын мырза жаңа Ыбырайымовтардың әліппесін әрі қарай дамыту, білімді дамыту, сол білімге көз тікті. Ол үшін облыс айтады, мына болашақта біздің мемлекетіміз құрылады, мына автономия республика боламыз біз өзіміз. Ал біздің орталығымыз болу, ол мына Қарасорды айтқан, Қарасорда орталығымыз болу керек. Ол Қарасорды отырып қазір Ахмет болады. Сол кезде әрекет мәдениетті мына біздің басшылар айтып отыр ғой, бізде ең тартып осы біздің астананы осы құрып деп. Ол әрекетте сол кезде жазған екен. Қарасор, Ақмола, орталығымыз болу керек сол кезде. Біз сол орталық болып. Біз сол жерде университет ашамыз, оқу орындарын ашамыз. Сондай барлық жерлерде мектептер ашу керек деген. Мектептер, содан кейін мына кәсіпорындарын ашу керек деген идеясы. Яғни білімсіз ештеңе болмайды. Білім мына облыстың жазғаны бар. Мынау бірінші дүниежүзілік соғыста үлкен соғыс болды ғой, бірінші дүниежүзілік соғыс. Сол бірінші дүниежүзілік соғыста білім керек дейді. Бәрінен де білім бар, білім қажет дейді. Сондықтан жастарды білімге тартып отырсыздар. Мына қарқаралыда мысалы Әлімхан Ермеков өзімен бірге істеуге алды, сен қарқаралыда оқу орнын аш. Сонда қарқаралыда жаңағы жетінші кіші болып соны ашты. Өзі сонда жаңағы Верныйда, жаңағы қазақтың Семейде бәрі жерде оқу орнын ашуға кірісті алаштықта. Яғни білімге басты назар аудар. Білімсіз онда жаңағы ғылым болмайды, ғылымсыз жаңалық болмайды, жаңалықсыз ештеңе жетістік болмайды, сонсыз бір жақсы болмайды. Әлиханның негізгі идеясы ойы осы болатын. Сондықтан білімді болуға тырысу керек әрқашан. Қазір де білімсіз болу өте білімді болу өте қажет. Білімсіз адам ешқайда әрі қарай дамымайды. Сондықтан білімді жақсыға оқып алыңдар балалар, жақсы мектепте отырсыңдар. Жаңа айтып тұр ғой, мемлекетте сол көп алғашқы мынау қазақ мектебі сендер мектепте Қарағанды қаласындағы. Ана 39 мектеп бізде бірінші бір алдында 39-ті 91-ші жылы, бірақ олар 97-ге дейін аралас мектеп болды. Ал мынау жерде мысалы 93-те мысалы мен ашқанда нағыз қазақ мектебінде мен соны көріп жүрдім. Қазақ мектебінде бұйрық шығарыппын мен, қазақ мектебінде бәрінде айтқызды, сол қазақ мектебінде сендерде оқу құқығы жоқ, сендерде мұғалім де жоқ. Аралас мектеп болғанын көрді, осыдан біз 92-ші жылы қазақ мектебі аштық. Яғни менің осы мектептің білім ордасы кәдімгі тамаша мұғалім отырмыз. Қандай жастар, мынау директорлар, кейінгі директорлар, әсіресе мынау жас директорлармен кейін шақты, жастардың көп директорлар аралығы. Мен де жаңалықтар жасап жатырмын. Қуанып отырмын мен бір алғашқы мектепті. Яғни білім ең басты дүние. Білімді болу керек. Менің сіздерге қоярсыздағы мынадай Әлихан Нұрмұхамедұлы өзінің бес танымында қазақ елін өркендеу үшін Жапония елін таңдаған. Не себепті Жапония елін таңдады деп ойлайсыз? Әлиханның басар көрегендігі және Әлиханның кеңес одағына ұнамай қалғаны зор. Осы Жапон мемлекеті кезінде ең артта қалған дамыған ел болған. Жапон мемлекеті экономикадан бастап 25 жылдың ішінде әлемдегі ең алғашқы дамыған мемлекеттің қатарына өтті. Олардың өсу үрдісі біздің қазаққа дәл келіп тұр. Әлекең мысалы капиталдар жатқан екен Маркстың. Бірақ капитал жөнінде айтқан екен, капитал өте жақсы жатқан. Бірақ бұл біздің қазаққа бірден келе қоймайды. Өйткені қазақтың несі бөлек қой, мал мінезі көшіп көшіп. Ал енді Жапонияның үлгісі мемлекет басқарушы түгел біздің қазақ даласына қазақ мемлекеттігін еліне келеді деген. Бірақ осы сөздер үшін, осы ұстаным үшін әлекеңе тағылған айыптың ең басты осы бар. Енді мен осыған байланысты айтып кетейін. Әлекенің туған жері Ақтоғай ауданы. Ақтоғай осы отырған мына ішкісіміз, үшеуімізде ақтоғайлықпыз. Ақтоғай ауданында кішкентай ғана аудан. 1937 жылдан бастап 37 жылы аралығында 231 адам қаржы болып соған екен. Оның 36-сын атып жазып берген. Сонда бәрі қойылатын сұрақ біреу ғана. Адамдар ұстайды, қинайды, сен Жапонияның тыңшысың. Жапониямен қалай байланысасың деген. Ал оның себебі неде болған? Өйткені Әлихан Ақтоғайды туғандықтан сендердің бәрі Әлихан Нұрмұхамедұлы Ақтоғай туған жері арқылы Жапониямен байланысады деген. Бір адамды түрмеге әкеліп бәрін азаптаған. Мына актке тергеуші қол қойып бер деген. Жапониямен қалай байланысасың дегенде Әлиханның туған жері Жетау деген тау. Өзі Жетаудың басына Жапонияның самолеті келіп қонады, содан байланысасың деген. Жаңа тергеуші сол текстті советінде жазып, ана кісі қол қойғызбағанда ана кісі атып жазсын деген. Ал енді былай қарасаңдар, тергеушінің ақымақтығы. Оған бәрі, оған мойындап сұрап отыр. Әйтпесе ана кішкентай таудың басына Жапонияның самолеті келіп қонамайды. Оған маңыз бермеген.
Оның барлық есіл дерті қалайдан ауадамды әйтеу жағызып алу керек, мойындатып алу. Міне сөйтіп, жаңағы жазықсыз кішкентай ғана ақ қойдың өзінен қаншама адам Жапонияның тыңшысы. Жалпы сол кезде қалжырлардың көбіне Жапонияның тыңшысы деп әлімхан Ермекпен сондай айтқан. Өйткені әлекеңнің ұстанымы Жапонияны мемлекетті басқару, мемлекетті дамыту үшін болған. Осы жауап қадам дұрыс па? Әлихан атамыздың туған күні құтты болсын, құрметті қонақтар. Бір еңбегінде Әлихан атамыз бір халық өзінің тарихын ұмытса, бір ел тарихын жоғалса, оның өзінің жоғалуына бейім тұрады деген екен. Біз өзіміздің тарихымызды қаншалықты зерделеп жүрміз? Тарихымызды қаншалықты? Енді аңылды тарих галерея кішкене мынау біздің жансызларымыз, ақындарымыз дұрысшыға бұрып келе жатыр ғой. Бұрынғы тарихымыз, біз оқыған кездегі тарих, кеңестік үкіметінде кездегі тарих мүлдем басқаша. Мен қазір таңғаламын, қалайша осы мынау кеңестік үкімет кезінде, мынау ресей тарихының өзінде бәрін өзіне құрмалай ғой тарихты. Мынау басқа ел, міне бүгін бұрақтарға ел, бұларды тарих жоқ сияқты, бұлар білімсіз халық сияқты, сонымен көрсеткен ғой. Әлекеңнің осы сол ең бірінші өзінің мақалаларында сол қайтсем деген мына бұратан халықты халықтың қатарына қосып ел бізге халық болам деген ғой, басқа халықтарды тең халық қыламын деген. Ресей мысалы патшалық үкімет бұрын бұратан халық деп атады, сонда бұратан халықтың тарихын жойып бермесі халықты тарих емес, халықтың өзін де жойып берді ғой, түгел талай елді жойып жіберген. Ресейдің да көлемі Мұхтар Шахановтың айтуы бойынша, саны бойынша 200-ге тарта ел жойылып кеткен кішкентай елде. Енді ел жойылғанның тілінде жоқ, тарихта жоқ міне. Сондықтан ол тарихты бұрмалады, керемет бұрмалады, әлі күнге дейін бұрмалады. Енді осы тарихымызды дұрыс жолға қойып келе жатқан біздің жаңағы бағана бір сұрақ қойды ғой бізге. Мынау бізде абайтанушылар бола ма, әлихантанушылар бола ма, әлиханның жолында жалғауыштар бола ма деген сияқты сұрақ қойды осы балалар үшін. Сендер ештеңе ма анықтама? Сонда осы қазір мен ойлаймын біздің мынау жастар, жазушыларымыз, ақындарымыз, ақындар жазушылар көп ізденетін тарихты жақсы білетін азаматтар ғой, солар қазір дұрыс жолда келе жатыр. Тарихымызды қазір жаңғыртып келе жатыр. Сол тарихты біз білуіміз керек. Сендер осы тарихты ары қарай нағыз тарихты осы іске әкелетін қалтарға қосатын мына болашақ ұрпақ сол тарихты дайындайтын сендерсіңдер. Біздің қазір бұрмалау жұртының ауылдық оқушылы отырғындарымызда да бұрмалау жұрт көп. Бұрын ресейдің алдында сол балалар достар ресейге асып қалып деген атақты жазушымыз ақынымыз бар ғой, ақын әліппеміз көшірді, Рысқұр тарихына қазақстан тарихы көшірді, көшірді шығарды менің есімде деп. Сол үшінде біздің есім байрағында сол кетілген, біз оқыған кетілгенде әр сол ресейдің бәрі үшін әр солай болсын, біз қарамызды оны деп, біз оқыған деп тұр. Ал негізінде қазақ халқының ағызы оқыған халық оны әлихандар тәрбиесін көрсетті. Сондықтан тарихты бұрмалауда болды, бұрмалау жолын қазып жатқанда бар, енді әрі тарихты сөйлесіп мемлекеттің өзіне ерттікке, тілінде, дініне, оның бір
басқалық құрылымдарына өз еркін дебесіп береміз дейді. Бірақ Лениннің төңірегінде Ленин халық комиссарлар кеңесін басқарды. Халық комиссарлар кеңесінің құрамында мықты шовинистік адамдар болды. Солардың ықпалынан Ленин шығарылды да автономияны 1926 жылдың тура 5 наурыз күні Әлиханның туған күнінде Кировкомның қырғыз әскери кеңесінің шешіміменен автономияны таратты. Былай алып қарасақ, Әлихан Ленинмен екеуі теңдеуге айтуға болады. Мынау Әлихан Ермек, Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов бастаған 15 адам жаңағы халық комиссарлар комитетіне барған ғой. Баяндамадан баяндама кім ғана келген, Әлихан Ермек қана келгенде Әлихан Бөкейхандар сыртта күтіп отырған ғой. Шыққаннан кейін Ленин айтты, Сталинге шығыңдар. Мен жер жөндеу махалын шешіңдер, сонда Әлихан сөзі бар екен дейді. Ол мұртты қолынан түкті кемей, ол немелер дейсің деді, ертіп кетті. Сонда Сталинді ол кісі бағаламаған, сол бағаламаған мен деген, мойындамаған, бірақ Ленинді мойындамаған бағаламаған. Екеуі де тең тұлға, бірақ екеуінің көзқарасы екі бөлім. Ленин көзқарасында ұлт төмен болмау керек, бәрі бірақ жерге құрылу керек. Ал Әлихан қазақ ұлттық мемлекеті болу керек, бірінші кезекте оны ұлттық тұру керек болды. Жаңағы адам тұрақ дұрыс қойды. Әлихан айтқаны ғой, сөзі жоғалған ұлттың өзі де бірте бірте жоғалады. Сондықтан да ол кісінің екеуінің арасында қатты байланысы болған. Әлихан Керенскиймен де кездескен екен. Әлиханды кереметтік сол. Енді Керенский дегенде өз алдына мемлекет құрды. Өздерің білесіңдер, 17 жыл Қазан революциясынан кейін 20 жылға дейін Ресейде, Ресей басқарған елдердің бәрінде аласапыран болды. Колчак бір мемлекет құрды, Керенский бір мемлекет құрды, уақытша үкімет басқарды. Сол кезінде Ленин мен Әлиханның арасында тығыз байланыс болды. Әлиханның атаңызды туған күні құтты болсын. Әлиханның туған інісі Жақып Ақбай туралы дейсіңіздер. Енді Жақып Ақбай, Жақып Ақбайдың өзі бір Ақтоғай ауданында бағанағы айтып кеттік қой. Үш бірдей алып бір жерде туған. Біздің республикамызда 180 аудан бар. 180 ауданның 1 миллионында Алаш орданың үш бірдей қайраткері туған деген жер жоқ. Ол тек қана бір ауданнан, бір Ақтоғайдың көлінен туған. Жердау деген тауда Әлихан Ақтоғай туған, Бөріктас деген тауда Әлихан Ермек туған, екеуінің арасы 30-35 шақырым. Енді жаңа Бөріктастан Төңкөріктас деген тауда 25-27 шақырым жерде Жақып Ақтоғай туған. Аралары мына бір ақ сүзістің ойында болды. Мынау Жердау, одан кейін Бөріктас, одан кейін Төңкөріктас. Былай қарасаңыз бір ақ сүзістің ойында жатыр. Бір жерде туған. Енді Жақып Ақбай, ол кісінің Жақыптың өзінің есімдерің бар шығар. Ақбай деген бай адам, дәулет. Байдың баласы бола тұра, ол кісі өзінің көзқарасы үшін қуғындалып, өмірі азапталып, ақырында ауруға шалдығып 34 жыл қайтыс болды. Ол кісінің өмірі өте ауыр болды, ауыр жағдайда болды. Ал енді Жақыпты Әлихан Алашорда ұлттық территория бақыламасы құрылғанда соның 15 мүшесінің үшеуі Ақтоғай болған. Әлихан төрағасы болған, вице министр Әлихан деген болған, білім ісі ұйымын Әлихан оларға. Ал Жақып керемет заңгер болған. Өздерің білесіңдер ғой, заң, император заң институт 6 медаль бөлтірген. Заңға кісілер дейді. Сондықтан да мынау Алаш партиясының жаңағы айтып беріп болды. Алаш партиясының 10 тарауында тұратын бағдарламасын Жақыпқа жазды. Алаш орда үкіметінің сол сияқты 1905 жылы Қоян жәрмеңкесіндегі әгер бүкіл қазақ жалпы ұлттық мойынсұнбау қозғалысы деген бар ғой, сонда петицияны Жақыпқа жазды. Қазақша тоқтап айтқанда бүкіл мемлекеттің автономияның заңдық жағының бәрін ол Жақыпқа жазып отырған. Жақып арқа сүйеді. Сонда қарасаңыздар Әлихан Ермектің келме шешендігі, білімділігі, Жақыптың заңгерлігі Әлиханда екі құсты қосқанатындай болып көмектесті. Анау Әлихан Ермек Лениннің алдынан шыққан кезде кабинетте отырған ғой, дауысты естіп отырған, сонда Әлихан айтты дейді. Әлихан, сен сөйлеп тұрған кезде мен бір көтерілді, бір түсіп атылғалы тұрған жанарлардың үстінде отырғандай болдым дейді. Шешендігін бағаламын, білімділігін бағаламын. Сондықтан Жақып Ақбайдың өмірі туған жерінің Ақтоғайда ол кісі бүкіл өмірін жаңағы Алашордаға арнаған. Ең тіпті мынау Жақыпты түрмеге жаппаған ғой, мына қарқарада. Сол кезде хат ұйымдастырған ғой. Егер Жақыпты босатпайтын болсаңдар, бүкіл қазақ көтеріліске шығады деген. Содан қорыққанда оққан шығарсыңдар ол жеріне, сөйтіп Жақыпты түрмеден босатып алған әрекет. Әлихан атамыздың
сұрағым, қазақ жері талқыға түскен кезде Әлихан атамыз неге қазақ шекарасында Әлихан Ермековті таңдады? Осыны ашып айта кетсеңіздер. Мен жаңа айтып жатыр ғой. Бірақ сендер Ахмет Байтұрсын өзінің сазарбасы қалған күйеу баласын бастап, барлық бір жақты бұлатыққа, Жүсіпбек Аймауытқа түгелдей кеңестер одағында қызмет жасайсыңдар. Бірақ кеңестер одағының құрамында қызмет жасап жүріп бар, қазақтың мүддесін қорғайсыңдар деген. Енді Әлихан Ермеков сол кезде Киев Левкомының шешіміменен бүкіл одақтық халық комиссарлар комитеті жанындағы Киев Левкомының өкілетті комиссиясының төрағасын сайлады. Өкілетті комиссиясы төрағасы болғаннан кейін ол кісіге сондай мүмкіндік берген да сол кісіні 2043 мандатпенен жер мәселесін қорғауға жіберген. Өзі барса Әлихан барса ол жерде ол жер өтпейді. Өйткені менің барлығы Әлиханменен арадағы тартыс алашорданменен кеңестер одағының арасында тартыс қайнап келеді. Ал енді Әлихан Ермек ол кезде толық алашордан кеңесіне мүшесі болғанменен жаңағы кеңестер одағына қызмет етуге бастаған жоқ. Сондықтан да Әлихан Ермек таңдады. Әйтпесе жер мәселесін қорғауға ол әлекенің мысалы мен бір ғана мысал айтайын 1970 жылы дейін мына мен бір менің көкшетаудың бір мықты адамы Мәмбетәлі дегеннің жер жөніндегі өтініш үшін Әлихан Бөкейханов патшаның алдына барған екінші Николайдың патшасына барған сонда жазғандар бар ғой менің өмірімде қиналғаным ана патша 10 жылдан артық сөзді оқымайды деген жер туралы мәселені 10 жыл бас жеткізіп өтініш жазып беріп жаңағы жерді алғызып берген сонда ойлап қараңдаршы жаңағы бір қазақтың ұлтарақтай жері үшін патшаға барып тұрған жоқ сол өтініш арқылы сол бір жаңағы бір ғана ұлтарақтай жер арқылы патшаға қазақтың әрбір сүйем жерінің қымбат екендігін дәлелдеу үшін барған өзі әлекен жас кезінде бала кезінде ауылға келгенде осы қарқаралының өзі 7 жыл оқыған ғой ауылға келгенде малдың төлін бағады екен қозы бағады түйе бағады құлын бағады оларды суарумен шұғылданады сол қозы бағып жаңағы төлдерді бағып жүрген кезінде бастап ол кісінің санасына енген сөйтіп ол кісі дала өлкесіндегі қой шаруашылығы деген атақты монографиясын жасаған енді әлекен өмір бақиын еңбек етті бір ғана дерек айтайын 1921 жылдан бастап 22 жылдың қазанына дейін бір жарым жыл бір жыл 3 ай әлекенің ауылында болған әлекен балалық шағында әлекенің әкесін білесіңдер мырзатай мырзатайдың туған әке ағасы рүстем сол рүстемнің тәрбиесінде болды ал рүстем деген кісі мына өзінің туған жерінде жертау деген жер бар білмесің ғой өздерің келер сол жертаудан тоқырауының арасындағы жазықта егін салған егін салғанда Әлиханның бала Әлиханды жанды ертіп жүрді тоған мен тоқырауыны байлатып тоған мен су шығарды күні бүгінге дейін сол әлекендердің үлкен атасы рүстемнің жалғыз кеткен тоғаны рүстемнің кәрі тоғаны деп атады екен төре тоған деп атады қазірге дейін тоған сайрап сол ретінде бұрынғыдан гөрі енді саяздана сол ретінде жатыр сонда егін салудың егіннің қандай пайдасы бар екендігін бала кезінің өзінде әлекенің көзі жеткен жаңағы рүстем деген атасы сонымен қоймай өзінің баласы бегетайға тоқырауының өзенін байлатып су деймен ұрттырған ең алғашқы сол өңірде енді тоқырауының ақбиленің өскен жері ғой сөйтіп су деймеменен ұн тартқызған сол әлекеңнің үлкен әкесі рүстемнің тартқызған су деймені қазір жіңішке келеді үлкен тастан жасалған ол деймені абдолла деген шебер жасаған екен абдолла мына әбдірахман ғайнекендердің үлкен әкелері тура жіңішке деген жерде әлекеңнің туған жерлерден барған балдар бар шығар ақтөбеге барғандарың бар ма шерінде сонда барыңдар ма ана талды бейіттің жанында жіңішке деген ауыл тура сол жерде жаңа деймін мен сол талды бейіттің төменгі жағында ана жазық бар соның бәріне әлекеңдер егін салған сөйтіп әлекең ауыл шаруашылығын әлекеңнің негізгі идеясы мына қазақ даласында аграрлық қарашықтар құру керек деген ол аграрлық қарашық деген не ол жаңағы цехтар болу керек
Осыны жүзеге асырып тұрсын 1921 жылы, 22 жылы оқыстың тұқымдап алып баратқан кезде бүкіл өзінің бауырларын жеңіп алып қасына берді. Қасымға сен кооператив ашасың, Қарқаралыдан тауар әкеліп сатасың, есік терезе жасайсың деген. Әзіханға мектеп ашасың деген. 1927 жылы өзінің туған жеріндегі өзінің туған үйінің екі бөлмесін көрген шығарсың да барған жерінде батарым иә екі кішкентай баламан екі бөлме тұрғой содан мектеп ашасың. Ол мектеп 1927 жылдан бастап 1939 жылға дейін мектеп болып жұмыс істеген. Енді Смахан деген жаңбал өзінің інісіне май зауытын ашқан. Кәдімгі Смахан егін бірақ береді, топырақтың ортасында май зауыты орын әрі дейді. Май зауытын ашып, ол майды Қарқаралыға Семейге дейін жеткізіп отырған. Батқа деген інісі цереалды цехын ашқан. Мұның ақтығы тарих пен ақтау тарих басынан фильм бар, көрген көрсеңдер. Сол фильмде Балқанның тереңдеу цехындағы изнесті қорытып әр жасаған. Тері, өңделген теріден былғар жасаған. Изнес пайдаға деген. Қазір соған дейін сақтады. Сонда қарасаңдар өзінің үлкені 1925 жылы ең ақырып кеп көрсін. Сол 25 жыл келгенде Қасым ханның кооператив ашқанын көрген, Әзі ханның мектеп ашқанын көрген, Сыма ханның май зауытын ашқанын көрген, Базы ханның тереңдеу цехын ашқанын көрген. Туған жерінде аграрлық қалашық степной городок құрған екен деп қала берді. Мен өмір бойы аңсаған ол арманымыз болған. Енді қараңыздар, қазір тәуелсіздік алғаннан кейін әлекенің жаңа идеясын көрдік. Қазір май зауыт деген жеке кәсіпкер шұғылданады. Жеке тереңдеу цехы бар, мектеп босамасы бар, кооператив деген қазір қалып көрдіңіз бе? Сол кездегі әлекенің ауыл шаруашылығын қазақ даласында ауыл шаруашылығын өркендету арқылы ғана біз қазақты сақтап қаламыз деген идеясын бәрі қазір дәл келіп тұр қазір. Ол кісі жеке меншікке тиісті көріп тұр. Жеке меншік дамын көріп тұр. Міне Ленин мен екеуінің арасындағы көзқарас осы жерде шықты. Ленин жеке меншік болмау керек, тап деген болмау керек деген, ал енді әлекен тап болу керек, байда да болу керек, кедейде де болу керек, жеке меншік болу керек. Мынау сөйлеп отырған мен кішінім Ақтоғайдікі. Сол Ақтоғайда болса мұрағайды директор болды, Ақтоғай санынан қонақтарды қарсалды, сол енді әлекен өмірімді таныстырып жүрді жатқан деді. Өте сондай оқушыларға бізге де рухани азық болатын әңгіме көп тыңдадым. Енді қорытындылай келе осы Әлихан бабамыздың қазақ әдебиетін қосқан үлесі туралы осы пікірлеріңізге рухани әңгімеңізді. Әлекеннің ең бірінші қазақ әдебиетіне қосқан еңбегі Абай туралы ең бірінші қазақ арасында жазған әлекен бар. 1994 жылы Абай қайтыс болған. Осы жерде балалар білесіңдер ғой, бір сәйкестік бар. Енді мен өзім таңғалдым. Әлихан Нұрмұхамедұлы 1937 жылдың 27 қыркүйегінде атылған. 1937 жылдың 27 қыркүйегінде Әлиханның анасы Бегімхан қайтыс болған. Енді қараңдар, 1896 жылы 5 наурызда Әлихан туған ғой. 1923 жылы тура 5 наурызда Әлиханның өміріндегі қас жыл дейін өлді. Сталин өлді. Енді 1804 жылы Құнанбай туған. 1904 жылы тура 100 жылда Абай қайтыс болған. Бұл тарихи не ғой сәйкестік қайда деп әлекен сонда 4-ші жылы қазанама жазғанда былай жазған әлекен әлихан Нұрмұхамедұлының шығармалары қыс жаз көктем күзін европаның гете гегелерімен таныстыру теңестіремін деп баға берген мұндай бағаны абайға ешкім бермеген еді осы қазанамасы жарияларын әлекен абайдың бүкіл шығармаларын туралы арқылы білесің шығарды туралы туралы арқылы жинап тұр анау Ленинградтағы Сталин Петроградтағы Барагасидің баспасынан ең алғашқы етіп шығарды біріншісі екінші әлекеннің еңбегі әлекен 1927 жылы тұтқындалды 23 жылдан бастап үйқамаққа алынды Мәскеуде әлекенге бірақ Сталин жұмыс берді сен дейді мына қырға барма дейді осында отыр дейді да оны орталық баспаханаға аудармашылық қызмет орналастырады Мәскеуде енді әлекеннің қоры босаға мүмкіндік бар сонда тұрады да ер дарынды қоз көрпешті қобыланды жырын жеке баспадан кітап етіп шығарды одан кейін әлекеннің еңбегі 1913 жылы қазақ әдебиетін қазақ газетін ең алғаш шығарды сонымен әлекен аудармашылығын бесінде өзі атақты анау мапасынан бастап мықты капкас тұтқынына дейін түгел әлекен қазақшаға аударып берген үлгергенше аударады оның өзінде қыспақта отырған кішкентай аядайы үйде өзінің изамен бірге өмір сүрген қиын жағдайда өмір сүрген соған қарамай сол кезде жаңағындай еңбек істеп жүрген қазақ газетінде 300-ге тарта мақала жазған екен әлекен
Biri öyle sağlıştı mı bunlar senin özgü ceket. Senin ahtan koyandı.
Ana balalar ve berber önce cekarlar da kitapkana mı lan berber? Sen ne demesin? Kitapkana bak, ujumma. Ana o sarı cekar. Şimdi de, ana iyi bir kısım dediğin yerden kapaş diye bin tur alacağız kitap. Bin tur alacağız kitap, ana böyle tutar. Sonra diyelim, ana 20. kitap, bir yazdan kitap, 21. yılan. Bu kitap, İngilizler, Blagorodye Postupki geldi. Bunda Orşça, Kazakça yazdım. Өйткені мұрақ қазақша жазар қойын, қазақшаны көбісі ешкім оқи қоймайды. Мені өз балаларым орысша оқыған, түсінбейміз папа дейді. Мен сені көп айтасың, көріп жетесің. Сонда орысшада жазып көріп, жағдайына орысша қазақша араластырып жаздым. Мен мына осы кітапты бәрі оқысын, мен осында жазамын. Енді әр жерде кітапханадан кітап кетті. Мектеп кітапханасы. Мына жерде тағы бір. Yani balalar okuyun ben, buna kitaptan cinahtar, kündörü yazdım. Yani kündörü yazdım, liste saksak. Sonra geliyordu, bir yaslı adam çıkar verir. Bir mektepte geyin yazdım. Buna mektepte geyin bir minut vakti olgun yok. Geldim, cette gelip, geçti 9'da kaytam. Bir demalısında demalıp görgüm yok. Osu mektep kalktı, o kadar akşam yok, Türk yok, osu mektepte. O gün zarplattırması işteyi vergen yok. Bana Svetke de özümüz töröp durduk tavuk. Suğa da özümüz töröp durduk bende. Birgen çok bizge. Bana o kol cevapın ne getire yaptı. Ben de özümüzün atamların konularının, sonra bir özlerinin konularının kolay çıkartıp durduk. Tavuk durduk. Sol yüzden beni kol cevapını beş vakitte bir zettikçe. Bir müddetimleri ortadandı. Hayat ve ödemeleri cazsan, ben o ödemeler deyip biz koldan cazsaymış. Kompütür yok. Bana o fizika fenliği istedim. Bana o kitap, bu da nömrüne burunlu nömrü tuttu, olsa erişsizlendir kitap, kere kitap. Mınanı okuyan bana fizika, matematika diye egzem tutup, kaybı uzda var egzem tutarsan da, mınanı işine gesek çıkarsın der, eş kim kömökçü sakı söy veresin der. Oğlan ben, bana 5-6 seneye ait tosun der. Sizden olsun kitabını diyeyim, biz ballarımı okuyup, eş kim eş kim kömökçü sakı tutup, fizika, matematika diye egzem tutarsan da. Bu kitap, mına Litva tiline aударıldı. Sonra diye Çek tiline aударıldı. Sonra bir iki bir adamlar, ana, Мир мир деген фонд бар. Всемирный фонд, соның бізде әлі бізде бір финалы бар Қазақстанда. Біз соның мүшесіміз. Сонда осында кеп Сарапсында бар. Жаңа осында семинар ашқанда өзінде өзін тану деп Сарапсыдан. Соны әскер сол жерде сол кісі 4-5 адамды авторлары, жерге танымал авторлар алып келді. Соның біреулері Литваның әйелі сол келіп, мынаны көріп, оқып жүріп, мен айтамын, қазақша ғой деймін. Жоқ, мына керемет кітап. Кейін оқысы маған жазды. Иә, арадан қаншама уақыт өтсе де, қазақ даласының иісін аңсағаныма-ай десеңші. Шіркін-ай, қиындық қаным тамып, балалығымның балқыны өткен жерімнен дәр өз топырақта бұйырмай, ол дүниеге аттанарым деп ойладым ба? Армысың, ғашай бәле. Біз кеткелі арадан, өзгеріпті мұна әлем бар адам, өзгеріпті ұлан байтақ кейінді ала, ғимаратты бұй көтеріп жаңадан. Сол бір жылда, сол бір қиын кезеңдер. Зиялынды зымиян деп зарлатып, алыбыңды елге жау деп санаған, мал мүлкінді талантарыш тонаған, хандық қызыл империяға қол болып, бөтен ұлттың аузына қараған, өлдің зер етегіне оралып, жауыз жанды алған еді жағады. Енді міне қазақ елі тәуелсіз, аты бүкіл дүниеге тарады. Ұрпақ тарих қызыл қанды қазақтың туған елі келген ғазиз ханады. Өлтірмен де өткен күнде елесін, еш қашанда өшірмен де саналы. Жақып Ақбаев, алаш қайраткері, Қазақтан шыққан тұңғыш құқықтану магистрі, Санкт-Петербург университетінің заң факультетін бірінші дәрежелі дипломмен бітірген. Қазақтың әдет-ғұрып заңдарын, отбасы неке құқығын зерттеді. Қазақстандағы неке қатынастары, Қазақтың шығу тегі туралы ғылыми еңбектерін жариялады. Оқу бітірген соң 11 сот палатасында қызмет атқарған. 1909 жылы Абай Құнанбаевтың өлеңдерінің жинақ болып басылып шығуына үлес қосты.
1917 жылы Алаш Орда үкіметінің мүшелігіне өтеді. Қарқаралы мен Семейде білім беру бөлімдерінде және басқа салаларда қызмет етті. Ресейдің Воронеж ауданына жер аударылып, кейін науқасқа шалдыққан соң Қазақ даласына қайтарылды. 1934 жылы Алматы қаласында ауыр науқастан қайтыс болды. Әлихан, расында да бұл жатқан Қазақ даласы елді басынан кешті. Бірақ біздің саған сұлығын бір бейбітшілік әлемі тосыңызды. Біз армандаған азаттықтың артын арадан жылдар өтіп қалды емес пе? Мен де сіздің бір қызығын түсінде көрдім. Я, түсінде көрдім. Бүкіл ата бабамыз ақ майданның ішімен, ақ білектің ішімен қорғаған жеріміздің осылай күлден етігін сезген еді жүрегім. Ал қазір осы отырған ұрпақ менің Жақып Ақбаева атты қазақты ерекше сүйген адамның болғанын біле ме екен? Бармысың қазақ ұрпағы? Құдайым ау көрініс бұл не деген? Қазақ жерін неткен ғажап кемелен? Осы сәтте бұл бақытты кезеңде жасау үшін мен барымды беремін. Бабалардан қалған ұлы байтам, көбеді ғой саған тауы айтарым. Көріп сенің егеменді еңсеңді, мен де енді риза болып қайтамын. Ұлт қайраткері Әлихан Бөкейхановтың ұстанымы бойынша жер отан. Отанды сатуға да, жекеменшікке айналдыруға да болмайды. Сонау 1920 жылы қазақ жерінің тұтастығы жолында басын қатерге тігіп, көнгөсем Ленинге дейін барған, сөйтіп 5,5 миллион қазақ ұлты тұрып жатқан 3,467,922 шаршы шақырым жер көлемін бекіттіріп, өз миссиясын адал атқарып шыққан алаш көсемдерінің қатарында небәрі 29 жастағы Әлімхан Ермеков болды. Өзіне ұлы құлыш жасау жолында сол 20-ші ғасырдың алыптары өз бәсекелестердің бәсін түсіріп, кейбол қоздырды. Көр алмаушылық қойсын ба, бейлік бұлардың бәрін енді жолын кеспесте етіп, өздері жеткен бейік шыңнан құсқа қарайды ұмылатты. Күн сайын мұна көкжиектен көтерілген алтын күн, шапағын шашқанда, Орталық Қазақстандағы алып тау Ақсораңның төбесіне түсіп, сол жағындағы Әлихан Бөкейхан туған Желтауға, қақ түбіндегі Әлімхан Ермеков туған Бөріктасқа, теріскейіндегі Жақып Ақбаев туған Төңіректасқа түсіп, арқаның алақандай ақ тоғайын алаштың төріне айналдырғандай деуге негіз бар. Яғылар! Лениннің алдында қазақ жерінің бір тұтастығын сақтап қалу үшін барымды салып баяндама жасаған мәлесінде. Осы оған байтақ кең дала үшін қаншама қан төгілді. Біз халық жауы деген атақ алдық, бірақ біз елімізді сүйдік, жеріміз үшін құрбан болуға дайын едік. Біз ғанақ емес, елімде бейнерек, жұртым деп жанын қиған арыстандардың баршасы осы отырған қазақтың болашағы үшін аянып қалған жоқ. Қалам елім, айналайын қазағым, көрді талай бұл тағдырдың азабын, егемендік алып бүгін шалқыдың, басталды енді бар бақыттың базарын. Алаш жұрты, алаш деп ұранда біз өттік өмірден, азаттық тіледі қазаққа тәңірден, жалынды жас ұрпақ бабалар ұранын, жаңғырды айтқысын, енді шын көңілмін.